қазақ тілі сабағы. Сабақты бастамас бұрын алдымен балдар біз мынандай ойын ойнап жүрейік. Мынау бізге кубик болып келеді. Осы кубик бізге кім екеніңді айтады ойыны. Яғни кімге қандай сөз түседі, яғни сені кубик сол деп сені соған теңеп тұрғаны. Түсіндік па? Кеттік. Ойынды маған қарай лақтырмай-ақ қойыңдар, бір-бірімізге лақтырамыз. Тез дауысымызды шығарып айтамыз. Кеттік. Жомарт. Сөзшең. Күшті. Жақсы. Балалар бізге кубик осындай баға берген екен. Олай болса, бұлардың барлығы қандай сөз табына жатыр? Сын есім. Дұрыс айтасыңдар. Отыра қойыңдар. Жол ережесін сақтаймыз және сын есімнің заттануы туралы айтады екенбіз. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты балдар тыңдалған мәтін мазмұны кезінде сұрақтарға жауап беру, көтерілген мәселе бойынша өз ойын білдіру. Ал тілдік бағдарымызда сын есімнің түрлерін ажырата білу және сын есімді зат есім орнына қолдана білу. Адамның аты, мысалға қазір Арсланға түссе, Арслан бір балды егер сұраққа жауап берсе, өзіне тиісті, онда бір бал алады. Егер Арслан мүдіріп қалса, қасында жақсада тұрған кім, сол балын сатып алады. Кім түсті? Наргиз, Жанбота. Әуе көліктерін атай қой. Ұшақ, вертолет. Вертолеттің қазақшасы қалай? Тік ұшақ песпеді. Жантаспен Айкаусар тұрады. Негізгі сын есім қалай жасалады дейді? Есім түбірден жасалады екен. Жақсы. Толуымыз керек көлік жүргізу үшін. 18 жасқа толу керек екен бізе. Сын есімдерді біразын біз өтіп жатырмыз. Енді балдар, жаңа біз мына кубиктер арқылы бірнеше сын есімді кубик бізге кім екенімізді атады ғой, оның ішінде әрбір біреуімізге мысалға жомарт, білімді, ұйқышыл, сосын сөзшең деді, мына Каусарға. Енді балалар, осы сын есімдер Каусар сөзшең, Мадина білімді десек сын есім. Егер біз Каусар, Мадина деген сөздің орнына сөзшең көп сөйледі, білімді жақсы жауап берді деп айтсақ, онда бұл сын есімдер зат есім орнына жұмсалып кетеді екен. Заттанған сын есім. Заттанған сын есімдер көптік жалғауы жалғанады. Мысалға білімді көптік жалғауы болса, білімділер, дұрыс айтасыңдар. Септеледі екен, ілік септігіне қояқшы. Білімдінің, дұрыс айтасың, білімдінің. Табыс септігіне қояқ. Табу керекпіз. Кімді, нені? Білімдіні іздеп жүрмін, білімдіні. Енді біз осыны зат есімінің тез етіп қана заттануын түсінбегенімізді балдар. Білім кластың бірінші сілтемесіне кіру арқылы мақал мақалдар көбінесе заттанған сын есімдерден жасалады екен. Айым, кірдің ба? Бірінші сілтемеге кірейік. Бір-ақ минут. Наргиз бірінші болды. Бәріміз аяққа 1 минут өтті болды. Кеттік. Ендеше мына жерден айта ғой, қазір кеттік. Үйрен. Қайсы? Қалай болады? Жақсыдан үйрен. Айкаусар дұрыс жауап бер. Бірінші бізде Арслан 23, Наргиз 25, Жантас. Кімет жайқап сөйлеймін сол? Ақымақ деген. Бұл жерде заттанған ақымақ жайқап сөйлейсіз. Кішіге де жұмыс жасаймыз. Тыңдалым мәтінін жұмыс жасауымыз бұрын біз мынандай дескриптор, жалпы балымыз 3 болу керек. Жұппен жұмыс жасаймыз балдар. Мәтіннен, тыңдалған мәтіннен мазмұнына байланысты жұбыңа бір сұрақ қоясың, және ол сұрағыңа жұбыңнан жауап алауың керек. Түсіндік па? Егер жұбыңнан жауап ала алмасаң, айтасың, маған жауап бере алмады. Сосын заттанған сын есімдер болады мәтінде, сол заттанған сын есімдерді табамыз. Заттанған сын есімдердің саны балдар айтып қояйын, 5. Түсіндік па? Кеттік, мұқият тыңдаймыз. Абай болып ағылыңызды. Жолды
қалыпты. Қозғалысы көбінесе ұзағының жол. Минут берем. Жақсылап бір сұрақ және заттанған сын есімдерді жаза қойыңдар. Бір жол белгісін суретін салып. Жұбымызға сұрақ қоямыз және одан жауап аламыз. Заттанған сын есімдерді атайды. Сәл маған сұрақ қойды, мен де оған сұрақ қойдым. Ол менің сұрағыма өте керемет жауап берді. Және 5 заттанған сын есімді атады. Мен оған 3-тен 3 балл беремін. Ақылды, тентек, кішілік, үлкенірек, ұзақтық. Ұзақтық. Мәдина мен сұрағыма дұрыс жауап берді және 5 заттанған сын есімдерді тапты. Қол сағаттарынан жылжыта қойыңдар балл санын. Өте тамаша жұмыс жасадыңдар. Қармашылықпен қаншалықты дами алатынымызды көрейік. Балдар, жол ережесіне байланысты етістіктер берілген, етістіктерге сәйкес сөздерді сәйкестендіріп, өлең құрастырып шығасыңдар. Етістікке жалғайтынымызды орналастырайық. 2 минут. Кеттік. Қазір айтасың маған, балаларға, тамаша. Ай топ бірінші және қатесіз болады екен. 1, 2, 3 басталды. Аман есен жүрейік, тәртіпті өмір сүрейік, кішілерге үлгі болып, жол ережесін білейік. Жақсы. Аман есен жүрейік, кішілерге үлгі болып, жол ережесін білейік, тәртіпті өмір сүрейік. Қай топтікі дұрыс деп ойлайсыңдар ау? Бірінші топтікі дейді. Қараңдаршы балдар, екінші топ. Аман есен жүрейік, кішілерге үлгі болып, жол ережесін білейік, тәртіпті өмір сүрейік деген. Қасты ма кішкене? Боп деген нешінші жолда тұрады? Көбіне. Үшінші жолда тұрады екен. Бірақ балдар, негізгі бұл өлеңнің негізгісі былай келеді. Жол ережесін білейік, тәртіпті өмір сүрейік, кішілерге үлгі болып, аман есен жүрейік болады. Түсіндіңдер ма? Дәл осылай ғана қатесіз орындайтын еді. 3 шапалақ отыра қойыңдар. Қазір кімді Әлиді ортаға шақырайық? Әли келе ғой. Қандай жол белгісіне байланысты керекті бір заттың суретін салғанын және ол бізге не үшін керегін түсіндіреді. Мұқият тыңдаймыз. Түсіндіре ғой. Ненің суреті? Бұл ненің суреті алдымен айта ғой. Дұрыс айтады, Бағдаршамның суреті. Дұрыс айтама, қызыл түсі жанғанда тоқтайды дейді, дұрыс па? Тамаша. Дұрыс, сары түске дайындалады. Жасыл түсі жанғанда естейміз, жүреміз. Неде жүреміз? Жаяу жүргінші өтетін жолмен жүреміз. Сонда ғана біз аман есен жүреміз. 3 шапалақ Әлиға. Мақсатпен жасаған жұмыстарымызды қорытындылау үшін мынандай таратып берем. Кімге не шығады балдар? Мен бере берем. Сол бойынша бүгін сендер мақсатқа қалай қол жеткіздің айтамыз. Мәселе бойынша қандай өз ойыңды білдірдің және сын есімнің қандай мағыналық түрін, заттанған түрін қолдандың. Осы не көрдің, не естідің, не айттың, не ұқтың? Кім бастайды? Мен ұқтым. Сын есімнің заттануын ұқтым. Жол ережесін сақтап жүру керегін ұқтым. Өте тамаша. Аңсат? Мен естідім. Мен бұл заттанған сын есімдерді естідім және жол ережесін білдім. Жол ережесін білдім. Бар толы? Мен бүгін жол ережесін сақтауын ұқтым. Сын есім не екенін айттым. Заттанған сын есімді айт. Заттанған құрамында заттанған сын есімдері бар 5 мақал жазып келеміз. Мана мақалды жалғастырдыңдар ғой. Енді сендер өздерің 5 мақал тауып келесіңдер. Қазір маған кім қанша балл алғанын айта қояды. 8 балл. 8 балл, тамаша. 6 балл тәмелес. 9 балл қолымызға сағатты тағып бүйтіп көрсетуімізге болады болды. 8 балл дейді. Арслан? 7 балл. 8 балл. Бақ ұнады ма? Барлығымыз орнымыздан тұрамыз.
сабақ аяқталды.